Әлжанана мешітінің бас имамы Ермек Мұқатайдың қоғамдағы дін мәселесінен туындайтын жайттарға қатысты пікірі. Отбасы құндылықтарына байланысты қазақ ұстанымдары туралы. Бір ауызбен айту қиын ғой, бірақ қарапайым бір түсінікпен түсіндіріп айтатын болсақ, қазақта мынандай бір сөз бар. Ер адамның жағасын баспа дейді жаңа жылда, киімін. Өйткені ол еркек қой дейді жаңа жылда, ер адам қой дейді деп сыйлап құрметтеген. Соның өзі біздің мәдениетіміздің үлкен бір дәрежеде екендігінің белгісі. Қызды жаңа жерде қорғаштап, қыздың жолы жіңішке деп, қызды жоғары торға тұрғызып, сыйлап құрметтейтін болған біздің қазақ. Бұның жолы жіңішке деп, үйіне төркіндік берсе де, басқа уақытта да оған жаңа жерде дауыс та көтермейді, ұрмайды да, тыйымын жасап, сыйлап құрметтеп, әрқайсысы жаңа сыбағасын беріп, реттеп, жөн жоралғысымен істейтін болған. Демек бұл отбасына келетін болсақ, егер қазақ соны істеп отырған бір қазақ болатын болса, қазақтың мәдениеті соншалықты болатын болса, бұның барлығын пайғамбарымыздан және дінімізден әлбетте үйреніп отыр. Хазіреті Айшалардың, Хазіреті Хадишалардың пайғамбарымызды қалай құрметтеді, қалай сыйлады және үйлерінде қандай жаңа жерде отағасы болып отырған пайғамбарымыздың қасқабағына қарап, әрбір істі пайғамбарымызбен ақылдасып істейтін болған. Ал енді сол отағасының өзі үйінде отырған жаңа бәйбішесі болсын, үйінде отырған қыздары, бала шағасы болсын, соған жауапкершілікпенен қарап, мен тек қана алдым, енді болды, өздерің жандарыңды бағыңдар деп тек қана бірақ мәселеде ғана жүру ол қате болады да. Жаңа пайғамбарымыздың айтқан хадисінде әр адам шопан, бақташы баққан нәрселерден сұраққа тартылады, әрбір ер адам да өзінің жанұясынан сұраққа тартылады. Сол себептен ер адамды отағасы деп оны сыйлап құрметтеуге тырысқан. Оны мен қазақ бәрі біледі ғой бұл нәрсені, артық айтудың да қажеті шамалы шығар қазаққа бұл нәрсені. Бірақ жаңағы бауырларымыздың істеп жатқан жаңағыдай тірліктерінің барлығы дінге үлес қосу емес, мәдениетке үлес қосу емес, бұл кезінше позитив прогресс емес, регрестік нәтижеге кері тартып барып әкеліп соқтыратын істер болып табылады да.